бірқатар мемлекеттердің Қазақстандағы елшілері Нұрсұлтан Назарбаевқа сенім грамоталарын тапсырды. Бүгін Ақордада өткен салтанатты шараға Ресейден Алексей Бородавкин, Өзбекстаннан Саидикрам Ниязходжаев, Түркменстаннан Тойлы Көмеков және Италиядан Паскуале Давина қатысты. Президент дипломаттарды Қазақстандағы дипломатиялық миссияның ресми басталуымен құттықтады. Баршаңызды Қазақстандағы жаңа дипломатиялық миссияларыңыздың ресми басталуымен шын жүрегімнен құттықтаймын. Жауапты әрі мәртебелі міндеттеріңіз елдеріміз арасындағы ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға серпін береді деп сенемін. Сіздердің дипломатиялық қызметтеріңіз мазмұнды әрі маңызды оқиғаларға толы кезеңдерге болғалы тұр. Қазақстан ширек ғасыр ішінде демократиялық жүйесі орныққан, азаматтық қоғамы кемелденген, экономикасы дамыған мемлекетке айналды. Қолға алған игі бастамалардың түпкі мақсаты әлемдегі озық дамыған 30 елдің қатарында болу. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның жаңадан елшілері тағайындалған әр мемлекетпен қарым-қатынасына тоқталды. Мәселен, ресеймен байланс мемлекетаралық достықтың ерекше үлгісі деді президент. Айта кетейік, еліміз солтүстік көршімізбен 2013 жылы 21-ші ғасырдағы одақтастық туралы шарт жасасқан болатын. Дәл осы құжат стратегиялық әріптестіктің негізі. Сонда елбасы қазақ-өзбек қарым-қатынасын ерекше атап өтті. Бұл мемлекетке жаңа басшының келуімен арадағы байланс пен жалпы Орталық Азиядағы жағдай жақсарған да тілге тиек етті. Нұрсұлтан Назарбаев Түркменстан және Италиямен де мәдени экономикалық салалардағы ынтымақтастыққа баса мән берді. Отношения Казахстана с Российской Федерацией являются эталоном межгосударственных связей, служат ярким примером стратегического партнерства и союзничества. Благодаря нашему тесному сотрудничеству успешно функционирует интеграционное объединение Евразийский экономический союз. Особо следует отметить, что курс на дальнейшее укрепление нашего сотрудничества пользуется самой широкой поддержкой у обеих наших народов. Я высоко оцениваю добрые личные отношения президента России Владимира Владимировича Путина. Считаю, что его убедительные победы на недавних выборах – это очередная высокая оценка народом России курса своего лидера на дальнейшее процветание, укрепление геополитической роли России, а также его самоотдачи, беззаветной преданности стране. Казахстан по-прежнему намерен и нацелен продолжить расширение связи с Россией как на двухстороннем формате, так и в рамках международной повестки во главу наших двух народов.